аға енді көп сұрақтар келіп түсіп жатыр соның ішінде бір ыңғайсыздау кейде сұрақ па деп ойлаймын бірақ айналып келгенде қарасақ оның да жаны бар ол деген сұрақ жыныстық, жыныстық қатынас туралы көп сұрайды ә, қазір деген жаңа презерватив дейді презерватив қолданады сол дұрыс па дейді сол бұрыс па дейді және де деген негізі ә, жыныстық қатынас ең ә, жеңіл жол шайтанды бұрып кету бұл енді алла тағала не нәрсені қалай жаратса да бізді көбею үшін жаратқан да сол жыныс сол жыныстық қатынасты белгілі бір өзінің қағидасыменен алла тағала соған берекетін беріп қойған алла тағала сол ең адамның көп қуат алмасу жыныстық қатынас арқылыболды бірақ оның өзің тәртібі қағидасы болу керек құранда да айтылған әйелдер сендердің егіндіктерің керек кезінде барыңдар деген үйлеріңе арттарыңнан емес алдынан кіріңдер деген қаншама о құранда осы ашық ашық аш, ашық тұр ғой енді бұны туралы қазір мен осыны мен қазір көбісі оқымайтындар да осылай сұрай береді жаңағы көбісі айтады да мен сізбен жолығайын деп едім дейді айналайын сен жолығу үшін әуелі оқып келсейші мен солай айтамын сен әуел оқысайшы сен ана тыңдап шықсы ең болмаса сонда осында келетті сол анау сол баяғыдан бері айтып келе соны қайтатан құрайды да анау не мынау не деп менің онан қаншама уақытым кетеді мен жолығайын деп едім дейді да соны мен көбісі сосын кейде ұрысып тастаймын сен әуелі оқысай анау тұр ғой жазул тұр оқып үйрен тыңдап үйрен сонан кейін солардың бәрін сен меңгеріп ал да содан кейін өзіңде бір сұрақтар пайда болатын болса сонда сұхбаттасайық ал болмаса менің 18 жылдан бері жазғаным сен өзіңнен қайта сұрап жатқаннан не пайда ол сен оқымайтын болсаң бәрі оны түсінейсің бәрі мен айтқанымен соны абай атамыз айтшы айтшы дейді жаңағы ол бәрі жоғалтып алады осыдан шыққаннан кейін жоғалтып со осындай жағдайда қазір осы мына жыныстық қатынас туралы да бәрі де ата жолында тұр соны сұрайтындар оқып алсын да Mm -hmm. махаббат ма, дегенде жыныстық қатынас онан да терең жазылады тағы мынандай не мынау мен айттым бір жетпіс сұраққа жауап үм, берді сол кезде сұрадым осындай мүшеқаппен жыныстық қатынасқа түскеннен адамға қандай зиян қандай пайда бар деп пайда жоқ Онан қандай ауру пайда болады егерде әйел бала көтермеймін деп мына ә, ә, дәрі ғой иә содан қандай қандай ауру пайда болады деген сосын осының бәрі ауруыңа жол іздегенше ауруыңа ем іздегенше ауырмайтын жол ізде деген тақырыпта осының бәрі тұр ашықтан ашық жазып қойды оны оны осыдан қазір он он үш он төрт он бес жыл бұрын жазылды соны солменен талдықорғанның соты мен бір шәкірім соттады иманды болсын ол өтіп кетті сен мынаны неге таратасың деп мына Мұна, мынаны сен жұрттың ауруын неге тарасың оны біздің елбасымыз назарбаев рұқсат бермеген бар назарбаевтан рұқсат алып сосын бір таратасың деп осындай жағдай болды сол соттың шешімі тұр соны сексен үш мың не қылды ол дүниеге төледі бірақ өзі ол дүниеге өтіп кетті осыны сондықтан бұны енді қайта қайта мыжылап айта берген жалпы жыныстық қатынас қазақ халқында әлемдегі бүкіл жыныстық қатынас туралы психология білімдерінің бәрін қазақта нақты өзінің мына қалай қуат алмасады бәрі қазақтың мына ата дәстүрінде тұр бұны енді қазір кейін ашық айтатындай уақыт келе жатыр бұрын мысалы тоқал бәйбіше деген кезде шалқасынан түсетін қырғын соғыс болатын тұғын қазіргі кезде осыны мына ойланып психологияда иә психологияда жазылған ақуыз дейді критсеген дейді яғни ол психология қазақтың мына баған балған психологиясың өзінде тұр соны оны шарап дейді шарап дейді әйел адам етектен аяғы етекті болғанда аяғынан ә, әйелдің мына жатыры өте таза болу керек ә, бүкіл адам сол таза жатыр болған кезде әйел адам қырық рет еріне беретін шарап болады Онда әйел ол заманда қазір жоқ жылына бір екі де беретін әйел жоқ шарап яғни сана қуатын беру керек онда етекті болу керек таза болу керек ақ болу керек hmm. Ө, сонымен бірге енді мынау мен осыны есебінде шығарым, оны да жаздым мына потенция дейді hmm. еркектің еркектің қуаты бірде 625 бірде 125 жүз құранның маған есептеп шығарды соның кезінде әйелдің қуаты нөлден төмен екен. Нөл 125, нөл 625 екен. Осы, осыны, осы потенция дейді, қуатты, қазір осын жоғалып болды. Бірде 625 еркек жоқ. Мінекей. Бірде 125-тің өзі ең төменгі бала не олардың өзі салқан ең мақты еркектерге саналады кәз жаным. Осындай жағдайда мен не қылдым енді? Бірде 125 потенциятық қуатты еркекке 0,625 625 әйелді үйлендірдім сандық түрде есебін шығардым сөйтіп үйлендіріп едім сөйтсем оған екі әйел керек екен бірде бір жүз жиырма бесге екі әйел керек екен оны ана потенциясын жауып қуат бір біріне азық беріп тұрсын әйел сенің деген еркектің мал мал қуаты әйелдің еркектік жыныстық мал әйелдікі егін мінекей соны бір бірінен мал егін жейді айналып келгенде құранда осылай ашықтан жазып бұлам. енді сөйттім де алдым да нөл бірде алты жүз бес еркекке еркекке нөл бір жүз жиырма бес қуаты әлсіз әйелді үйлендіріп көрдім сөйтсем 6 әйел ма жеті әйел керек екен міне көрдің ба қуаты әлсіз әйелден анау ә, сондай неге қуаты бірде алты жүз жиырма бес ол мына құран үніне жыған ғылым қазір пайда бола бастады осындай еркектер көбейеді бірақ енді 0625 алты жүз әйелдер бізде ол болу мүмкін емес жоқ өйткені ол қыз күнінен бастап ешқандай ұятты бәрін меңгеру керек та сондай жағдайда нөл болмаса енді қазір біздің тәрбиелеп енді осы қырықтан кейін көбісін елуге келіп кейін боса мына жиырма жастан кейін қыз күнінде қалай болса жүрді шалбар солар не жатқанда олардың жететін биіктігі нөл 1, нөл сондай ғана да нөл алты жүз ол ендігі туған балалардан шығатын неге? міне ол осынан пайда болады бұның бәрі есептелу керек қой сандық осындай жағдайда не істейді жағдайда еркек жендет болып алды әйелдер қара жесір болып жатыр егер де қазір осындай бұрынғы ділінде қуатты нөл алты жиырма қуаттылығы болған текті сондай әйелдер бар осылардың бәрі ана қаншықтанып кеткен жыланға айналып кеткен уы бар іштерінде солар несі еркектерді мәңгіт қылып жатыр еркек әлсіз ана етектен у қуатын береді шараптың орнына сосын еркектерің мәңгүттеніп қан ештеңе бе түсінбейді сөз түсінбейді сосын ана әйел өзі ықпалын жасайды кәдімгі әйел билеп жүр әйел осындай пирі қазір көмінсе, сондайлардан енді не істейді оларды ажырасу неден көп сондай қуаты бардан ана уды алғаннан кейін еркек енді өлу керек ондай жағдайда ана әр әруақ бақылап тұр екеуін ажырастырып жіберді ұрысп салады да ке заманауи тілмен айтып жібейінші машинада келе жато кейде бір жас қыздар отырады да үйленгенсің ба жоқ дейді мен сенім, орысша айтқанда я тер сильная дейді мен мне нужен сильный мужчина дейді ойланып ойланып қараңызшы енді ол мықтымын дейді да мықты еркек керек мықты еркекті кездестіре алмай жүрмін дейді да ол ол неден болып тұр ол кәдімгі уды бәрін жинап алған оны өлтіп ол қара жесірге айналып кетті ғой тартады машина айдайды ол сол қара жесір ол тұрған у оған енді қандай еркекті неқылсаң да апарсаң да ол ол қандай не оған тек хайуан керек хайуандық қазіргі ба, еуропаның бәрі хайуандыққа түсіп кеткен оған кәдімгі хайуандыққа жеткен еркекке бірақ онан ешқандай ұрпақ та болмайды оған дұрыс не де болмайды ол азындайды сондықтан сондай иә сондай сондай мықтымын дегендерді соны шариғат ұстату керек қанша ішіндегі жылан шығару керек сөйтіп барып мынау тақуалықты меңгерген үлкен еркекке тоқал қылып қана қосса сол кезде одан жақсы ұрпақ шығады міне осындай селекция жасау керек сосын тағы не болып тұр мына қытай қазақтарында қытай қазақтарының әйелдерінде бұрынғы біздің тектің белгісі қалған сол енді оларда бұнда мынандай біздің қазір қазақ жеріндегі өзіндегі біз ана Оспен араластық та бізде ана қаншықтанып кеткен жылан өт, қуаты өте соңы неткен де олған мысалы қытайдың қазақтың еркектеріне қосылмайды өлтіріп тастайды кез келген мынау соны ұстайтын кез келген нені өлтіріп тастайды сондықтан оларға не керек бұлар біздің қазақтың тақуалық ұстату керек та тахуалықты мықты бақсылықты меңгерген еркектер ғана оған күйеу болып бала туғызуға қабілетті болады қалған уақытта ол ұрпақ дұрыс болмайды тек кетеді ал қытайдың ғана қазақ несн біздің қазір қазақ жерінде осы өз кезінде осы қызмет істеген білімді болған осы мықты сондай тегінде әйтеуір бақсылығы бар еріктер бар бірақ тоқтап қалған уақыт өтіп кеткен соларға тоқал қылып ана қазақтың ана қытай қазақтарын алып келсе сол кезде жақы ұрпақ шығады міне осындай жағдай болып қазіргі біз осы бұл селекцияны енді көбісі түсініп жатқан жоқ бұл селекциянықзі жасау керек соның тәжірибені л өзім мен басымнан өткізіп жатырмынмінекей мен осы тәжірибе оны мен енді егерде мен өзімде болмайтын болса мен қалай айтамын осыны мен зерттеп бірақ қазір айта алмайтын нәрселер көп мен мүмкін бұны құпияны айта алмай кететін шығармын бірақ да мен өз ұрпағымды мына бәйбішеден туған балдарды қалай да соларды жеті атаға дейін ең болса өнім беретіндей дәреже жеткізуп қуат қосу үшін мен енді алла тағала маған осынй үкім түсті мен осы қадамға бардым мінекей сонымен жүріп келдім қарама қарсы бұл бірақ оңай болып жатқан жоқ бұл өте бұның айтылмайтын нәрселер көп әлі бұны енді не қылу керек бұны қазір бұны біз тәжірибеден өткізу керек бұны мен емес жазатын міне бұны жазатын сол өздерің сияқтыларды азаматтарды сол тәжірибеден өткізіп олар көбірек осы қалу керек бұл айтылатын бұл туралы әңгімелер көп сосын қазір мына жыныстық тәрбиені тәрбиелеу мн қазір соларды өзі малдық қуат қой қазір қалай осылай уақыт жоқ мезгіл жоқ ерлі зайыптылар қол босса болды жыныстық қатынаса түсуге болмайды бұның бәрін реттелу керек ақылменен мысалы андай сондай жағдайда шыдау мысалы аптасына бір рет одан кейін бірте бірте екі аптада бір рет неболса ана малды қуады малдарды қораларың кезінде зауық бар деген құранның аятының құпиясы сонда тұр ол да мал сияқты мінекей көрдің ба мал сияқты соған керек тәрбиелеу керек енді тағы мынандай не бар мынау қазіргі әйелдерде көкірек без ауыр көп жатыр аурулар көп соларға мысалы кенің күйеуін алып ұстатып тазартып мына әйелді сол дәретпен сонымен жеретін болса ана күйеуінің ұрығы тазарған сайын ана ананы ешқандай дәрісіз күйеуі емдеп алады ұрықпенен Әу. керісінше керісінше еркек еркектегі простатит неше тлі аурулардың әйелдің жатыр тазап аяқ тазарса еркектегі ана ауруды әйел емдеп алады сонда ерлі зайыпты деген бір бірінің емшісі оның ешқандай дәрінің қажеті жоқ та барлық таза тамақпенен таза өмір сүрумен дұрыс сөйлем қазақ ата дәстүрінде тұр қазақ халқында ауру болмаған себебін өзі осындай әйел адамды ешқашанда бос қоймаған жатырға егер де әйел адам бос жүретін болса міндетті түрде жатырға қараңғылық еріп кетеді кіріп кетеді жын кіріп кетеді кісі ғой енді ол кез келген жалған жатырға еніп кетеді қазіргі ана боасы бос жесір жүрген осылардың бәрі жатырларының бәрі қараңғы кез келгенін алып көрсең жатырыңда қараңғылық тұр жатырыңда жарық жоқ қыздарыңыз өзі шалбар киеді қазір болды ал енді ана қараңғылық тұрған кез келген еркектің ол ана белін бәрін байлап тастайды қазір белсіздік ауруының бәрі қай жақтан бай, әйелден пайда болып жатыр мінекей бүкіл қазір белсіздік осы шалбар киген жалаңбас жүрген әйелдерден пайда болады осы қалай біз етекті жауып орамал тартамыз қазақ халқы елу пайыз өзін өзі еркектер белді қуаты келе бастайды ұрпағым тазара бастайды бірақ оны істете ма қазір ібілістің ұрпақтары қазір мына басқарып тұрған кезде оны істетпейді ғой бас, бас өзі қазір сенді жұмысқа алмайды бас киімменен жіберіп жатыр міне осындай өзімізді өзіміз құртып жатырмыз сөйтіп отырып ода айтамыз біз ел билік дұрыс ол емес ол қазір қоғамдағы дұрыс емес сол қоғамдағы осы мекемені басқарып отқан болсын қоғамдағы осынай азаматтардың бәрі мәңгүттеніп кеткен мінекей жақсы әтектеніп кеткен тақырып бұл неге жоқ бұл тақырып бәрі осыдан пайда болады. адамда егерде өзі мейліқан сен өзі мейлі бір әйелің болсын мен сен бойдақ болсын сенің еркектік потенциалың өз қалпында болу керек сол кезде сен еркекше ойланасың сенің потенциалың белдік қуатын төмендеді ме? сен жүз жерден қандай білімді бол сен не ғол сен етек басты боласың өткен сенің потенциаң нөл нөл бір төмен түсті ма сен еркектік өзіңнің ар ұстай алмайсың қарсы тұра алмайсың әйел адамда да сондай әйел адамда керінше анау қараланып кетті ме? ол енді ол басқаша неге айда еркектен еркектеніп кетеді қара жесірге яғни айтқанда баба еге қолында несі бар солай көрсетеді да ана қолында анау шалғысы бар қазіргі қазіргі әйелдеріміз көбісі қара жесір осыдан кейін бақытсыздық осыдан пайда болып жатыр сосын енді сол қара жсіздеген деген тұрған иә ажырасу да сосын ана баланың да тағдыры бес алты жастан бастап көп өліп жатқаны оның бәрі ертең азамат болғаннан кейін кенеттен баса жол апаты от апатынан қайтыс болып кележатқанның өзі ол тағдыры етектен дұрыс жазылмаған ғой болды бітті тағдыр жоқ қой онда тағдырсыз келіп жатқаннан кейін әруақсыз болғаннан кейін әрине осындайғ жағдайғаұшыраймыз негізі аға жыныстық қатынас арқылы шайтан ең оңай жол тауып ең адамзатты азғыратын жол ең, осы жонай, Ең оңай жол ә, азғыру ә, нәпсімен ағы осы туралы не айтасыз бұл енді ең, ең, ең оңай жол мынаны мына біздің бел қуатымызға ә, әйелдің етекті қуатына жатырына барлығына бірінші ең бірінші кеек әсер беретін бас <coughs> бас жоқ бас өйткені бас терісі арқылы барлық жерден хабар алып тұрады жүрекке хабар беріп тұрады сол кәдігі жалаңбастықтан қазір мына мойын арқылы мойындық қуат әйел мойын еркек бас дейді ғой мына мойындық қуаттардың бәрі әйелдердің мысалы мойын ашып жүр ма болды мынаның бәрі жандық қуат ажырап қалған кейін сол кәзім, ғану, сезім жоқ мына сезім бәрі жолғаннан кейін енді бізде мысалы бас жалаңаш болды ма біз адамдығымыз басымызда тұр да қалған денеміздің бәрі хайуаннан ешқандай айырмашылығы жоқ та маймылдан да айырмашылық жоқ шешініп жүрген кәдімг басын алып тастасаң бәрі маймыл болып кетеді да сондықтан егерде бас үзілмей біз ана мына ешқандай жыныстық дұрыс тәрбиеге келмейді хайуандық хайуандық енді сондай хайуандық деңгейге түскеннен кейін ол енді хайуан сияқты кез келген уақытта жыныстық қатынасқа түсе береді ұрығы да кім болса да сол да жиіркеніш сезім ақыл не жоқ Hmm. бәрі неге сол басты ажыраттың ба жүректе ол ешқайдан хабар алмайды жүрек ол тәнде тұрғаннан кейін жүрек бас арқылы ғана хабар алады жүрек пен екі ортада кішкентай ғана жүретін түтікше жалғанып тұр сол түтікше мойнынан үзіледі болды бас үзілгеннен кейін всадник без головы қазір соң бәрі осы жағдай ертегідей жағдай болып жатыр сондықтан бірінші әйелдің мына не болсын бірінші жаулық тартқызу керек ол етек болса да ол ұят етек ол әйел етексіз жүрге болмайды ол туралы етек туралы шалбар әңгіме жоқ әңгіме бұл мүмкін емес Әйел, егер етек болмаса ол әйел емес ол қажа, қара жесір